Ал әлемде коронавирус жұқтырғандар саны 18 миллионнан асты. 687 мыңдай науқас көз жұмды. Дерт дендеген бірқатар мемлекеттер карантин талаптарын күшейтіп жатыр. Алайда дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мұндай шешімнен бас тартуға шақырды. Себебі шектеу шараларының әлеуметтік және экономикалық салдары халыққа әлдеқайда ауыр тиюі мүмкін. Австралияда эпидахуал күрт нашарлады. Соңғы тәулікте Виктория штатының өзінде 670-тен астам адамнан COVID-19 анықталған. Ел билігі талаптарды күшейтуге мәжбүр. Өңірде төтенше жағдай жарияланып, Мельбурн қаласында коменданттық сағат енгізілді. Енді тұрғындарға үйден 5 шақырымнан артық ұзауға болмайды. Алдағы 6 апта бойы бұл талаптарды сақтау қажет. Мельбурнде барлық жұмыс орындары жабылды. Тек дүкендер мен дәмханалардың қызмет етуіне рұқсат. Жұқпалы дерт лауазымды тұлғаларды айналып өтпеді. Косово премьер-министрі Абдулла Хоти өзінің Facebook парақшасында коронавирус жұқтырғанын хабарлады. Індеттің ілмегіне іліккен тағы бір саясаткер Үндістан ішкі істер министрі Амит Шах. Ауруханада ем қабылдап жатқан ол өзімен қарым-қатынаста болғандардан оқшауланып тест тапсыруын сұрады. Жалпы Үндістанда қауіпті дертке шалдыққандар 1 миллион 800 мыңнан асып, 38 мыңдайы көз жұмды. Испания болса, туризм саласы екінші дүниежүзілік соғыстан бері болмаған дағдарысқа ұшырады деп дабыл қағуда. Үш ай ішінде сектор 80 миллиард еуро шығынға батқан. Жыл соңына дейін елде 750 мыңдай адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Вируспен күреске қомақты ақша жұмсалуда. Дегенмен тоқыраған туризмде қаражатты талап етеді. Үкімет пен Еуропалық одақ көмек көрсетпесе жағдай қиын. Ал Франция әуежайлардағы санитарлық бақылауды күшейтті. Енді вирус өршіп тұрған 16 мемлекеттің азаматтары бұл елге бару үшін тест тапсыруы тиіс. Оның ішінде АҚШ, Оңтүстік Африка, Бразилия, Сербия, Түркия бар. Егер жолаушының қолында оң нәтижелі сараптама болмаса, ол тестті ұшақтан түскен соң міндетті түрде тапсырады. Жансая Қапасқызы, Қазақстан ұлттық арнасы.